Сәлем, достар, каналыма қош келдіңіздер. Барлықтарыңызды, надеюсь, что барлықтарыңыз бұрынғыша көріп атсыздар деген ойдамын. Көргеніме қуаныштымын каналымда. Жоқ болып кетіп, қазір қандай, қай бетімен шығатынды білмей тұрмын сіздердің алдарыңызға. Шын айтамын, барлығын осы блогта түсіндіруге тырысамын. Как обычно, мен қазір жұмыстан келдім. Жаңа влог болса да, сол бұрынғы бота алдарыңызда. Вот, қазір жұмыстан келдім. Қайталап айтқандай, қазір мен сумкамнан не алып алайын, зарядка, телефонымды зарядкаға қою керек. И қазір бізде уже күн ұзара бастаған екен. Мен оны осы бір екі күн болды байқап жүргенмін. Өйткені қазір үйге келдім и дала қараңыздар қандай жап жарық. Мен бұндай жарық кезде үйде болмағаныма, наверное, өте көп болды. Өйткені сіздер айтпақшы білмейсіздер, егер де мен ютубтан ғана көретін болсаңыздар, мен уже осы жаңа жылдан бастап, қаңтар айынан бастап тренировкаларға бара бастаған болатын. Сол үшін үйге тұрып оңға қарай келетінмін күнде. Бүгін просто барған жоқпын, поэтому өте ерте келдім жұмыстан кейін сразу. Вот қазір төсегімді жинастыру керек. Еще кеше қыс бітіп жатыр ғой деп полочкаларыма разбор істедім. Кішкене болсын жинап қойдым. Қыстық латтарымды алып тастадым, только осындай кардиган менен мынандай жилетканы қалдырдым. Прям жылы киімдерден. А қалған прям такой тоқылған нәрселерді, шубалардың бәрін жинап тастадым. Сол үшін вот мына жаққа юбочкаларымды, кофточкаларымды жасап, мына жақта үй киімдерін бәрін өте жақсы жинастырып қойдым. Прям сондай жақсы жеңілдеп қалдым деп айтсам болады. Бүгін сол уборкамды, яғни уборка болғанда кеше шаң сүртіп қойдым, просто сыпырып пол жууды жалғастыру керек. Қазір ғана сторисқа осы ненің анпакингін түсірген болатынмын, парфюмнің. Бұл маған Бауканың 8 мартқа берген сыйлығым. Негізінде вообще не ожидала, алдын қапты алып келіп берді маған. Жаңа сторис айтқан болатын, алдын қапты сондай эмоционально өте кішкене қиындау апта болған соң настроение вообще болған жоқ. И кешке жақын Алматыдан балкон маған салып жіберіпті. Прям өте қатты қуандым, өте үлкен рахмет. Мен осы ванила бленді өте қаладым. Прям үлкен рахмет. Вообще не ожидала, 8 мартқа қарай беретін шығар, или может потом алып беретін шығар деп күтіп жүргенмін. Но вот рахмет үлкен балкаға, если көріп отырсаң. Мен өте қатты қуандым. И кстати, жаңа ғана стористе айттым, сіздерге де айтып өтейін, балкон осындай нишевый парфюмдармен айналысып жүр. Если хотите, сіздер де заказ берсеңіздер болады. Если ұмытпасам, комментарийға аккаунтын қалдырып кетемін. Как обычно, Fly магазин. Если что, заказ беріп өздеріңізді, жақындарыңызды қуантыңыздар. Мен анпакинг түсіргенше мына жаққа гречканы салып кеткен болатынмын. Вроде бы уже пісіп қойыпты. Неге бүйтіп тез піскенін білмеймін. Вроде бы күйіп кеткен жоқ шығар, надеюсь. И кеше мен мясоны томатный соуста, томатный подливте істеген болатынмын. Етті қазір соны жылта саламын. И вот соған гарнир істеген болатынмын. Қазір көреміз енді кішкене суысын. Аузын ашып қояйын. Қазір ужин жасап жатырмыз міне. Так, ужин ішіп болдым. Ыдыстарды жуып біттім. Қазір енді бағана айтқандай уборканы жасауды жалғастырамын. Бастаймын пока ыдыстардың бәрі кепкенше. Так, менің уборкам жалғасуда. Үйдің барлығын сыпырып шықтым. Блин, барлық заттарды көтеріп, мына жақтардың барлығы тура сол сияқты. Қазір енді пол жууға кірісіп жатырмын. Так, мен не түсіріп жатырмын? Арасында сторис та түсіріп қоямын, влог та түсіруге тырысып жатырмын. Түрім не очень, но уборка почти аяқталды. Вот уже кремдердің барлығын дұрыстап жүрмін. Кешірім сұраймын, егер де түсірмегеніме ренжісеңіздер, но мен если түсірсем, бұдан да уборка ұзақ уақытқа созылып кетер еді. Если ертең демалыс болғанда, то нормально, но ертеңіне жүрміз. И қазір сағат уже 12 болды. Мен әлі ұйықтамаймын бірақ там. Так, что-то өте тез сөйлеп кеттім. И қазір мен еще уборка бітті, барлығын дұрыстап шығамын да, и қайтадан шаң сүртіп шыққым келіп тұр. Өйткені сыпырғаннан кейін менде пылесос жоқ. Мен все еще сыпырамын обычный сыпырғышпен, поэтому шаңның барлығы ұшты, ұшады. И қайтадан мебель шаң сияқты болып тұрады, такой легкий пыль. Соны қайтадан қазір сүртіп шыққым келеді. Мысалы мындай жақтарда өте сондай бір шаң сияқты болып тұрады, поэтому кесте сүртіп шығамын, ол көп уақыт алмайды. И потом сразу душқа барамын. Сразу қазір душтан кейін кездесейік.
Туштан шықтым и как обычно маскамды істедім. Бүгін тканевый маска істеймін деп ойлағанмын. Бірақ та уборкадан кейін мен всегда бетімді прям жусам да өте сондай кір майлы сияқты сезінемін де, өйткені шаң бар, тер бар. Подробности үшін кешірім сұраймын, бірақ та сондай прям өте кір сияқты сезінемін. И мен после тағы да сондай тазалайтын прям скрабы бар маска жасаған жақсы көремін. Мына жерде вот пилинг маска, кішкентай кішкентай нелері бар. Бұл прям скраб сияқты қатты жесткий емес, но пилинг. Сол үшін осы масканы жасайын деп шештім. Тканевыйды келесіде жасаймыз. Вот қазір естісеңіздер, мына жерде стирка болып жатыр. Мен стирка бар екен есіме түсіп кеттім. Стирка қойдым, көршілерімнен кешірім сұраймын осындай түнде стирка жасап жатқаныма. Сол қазір енді масочкам кепкенше мен ертеңге мынау ботинкаларымды сүртіп қоюым керек. Так, бағанағы айтқандай кішкене шаң сүртуге кірістім. Мынау ұйықтайтын жердің несі, тумбочкасы. Терезе ашып қойған болатын. Мына тамақ істеп жатырмын обед ертеңге. Мен сумен емес осындай нәрсемен әкеліп шыққан дұрыс деп жақсы көремін. Точнее сай су күшті болып тұрады. Суменен кішкене такой басқаша да мынандай нәрсеменен прям тазарақ сияқты чувствуется. Так, мынандай жатаменде не тұрады, қолға жағатын кремдер уже барлығы бітейін деп тұрған. Осындай осындай и мынау ля роштікі тоже бітейін деп тұрған, и мынау бітпейін деп тұрған. Барлығы. Так, менде әлі шкаф жоқ. Мына үйде мынандай ғана шкаф бар екен, білесіздер, ілетін жоқ. Сол үшін менде әлі киімдерімді осындай жаққа іліп қоямын. Киімдерім болғанда именно рубашкаларымды осы жақта екіне тұрады. Мынау да типа шкаф. А еще мынандай нәрсе, и мынау не очень качественный. Вот 360 теңге тұрады, үйдің қасынан алғанбыз. И мынандай нәрсесі де брак па, бір нәрсе дұрыс сеппейді. Блин, достар, қараңғы болса кешірім сұраймын, просто менде кухняда свет жоқ екен, білесіздер, білмеймін неге, не себепті екен. Сол үшін менде мынандай ғана бір освещение бар, лампочка ғана, и все. Жаңа шаң сүртіп жатсам, мына жерде қазаным қайнап жатыр. Сол үшін менде картошка, просто етпенен картошка как жаркое сияқты істеп жатырмын да, и картошкасын салуға келдім. Түнгі сағат қазір 2:30, кстати, уже. Не үшін тамақ істеп жатыр деп түсінбейсіңіздер, ертең жұмысқа обед өзіме, потом жұмыстан келгеннен кейін ужин. Өйткені кешке сағат мысалы 7-те келгенде ужин істесем 9-да бірақ ішесін. И ойбай қолым. И келесі күнге тағы обед, и может быть ужинда қалып қалуы мүмкін. Сол үшін 2-3 күнге сразу тамақ осындай. А еще мен қазір ғана прям жаңағы соңғы шаң сүрткен кадрды түсіріп болғаннан кейін так салып крышкасын жауып қойдым. Жаңағы соңғы шаң сүртіп жатқан кадрдан кейін өте күшті прям жаңалық естідім, бірақ та өкінішке орай тікелей маған қатысты болмаған соң сіздермен бөлісе алмаймын. Ол адам рұқсат бергеннен кейін бөлісемін. Бұйырса жақын арада емес енді, но прям мен бақыттымын және де осы сәтті, осы күнді запомнить, и потом болашақта айтқан кезде сен сол кезде соған қуандың ба деп ойлайтын боласыздар. Негізінде шынымен де ақпан айын не особо жақсы көретінмін да, но жыл сайын ақпан айын больше жақсы көруге себептер пайда болып жатыр да. Мысалы 2 жыл бұрын мен бөлем алғашқы туылған болатын. Оның алдында 10 жыл бұрын, вот ең бірінші мен жақсы көрген себебім 10 жыл бұрын, 10 жылдан көбірек бұрын менің Біржан деген інім туылған. Очередь мынаған да келді, рабочий столға да, бірақ оның қазір вообще істемейді. Уже қалай сонындай бір нәрсе бітіре алмай жүрмін бар ғой, чтобы бітіріп құтылайыншы десем де бітпейді ғой. Антиреклама вообще. Мен басында айтып қойған, мен шаң сүртіп қойған болатынмын бүткіл үйдің. Просто сыпырғаннан кейін тағы да бір шаң сүртіп жатырмын. Вообще хотелось бы пылесос, конечно же, но әлі пылесос жоқ. Кітабын мына жаққа қойын, и қазір диванның подлокотниктарын да сүртем. Мына жақтарды особенно осы жақтармен мен көп қолданатын болғандықтан сүртем. Кухняға да мен жаңа губкаменен тряпочка қойдым.
барлық жақты тазалап жатырмын, короче, и мына жерде тамағым піскенше пісіп жатыр, бұрқылдап тұрып. Бұл мына жаққа чайник қойып қойдым, өйткені мен только қайнаған су ішемін. Бұл ертеңге менде қазір графинімда су тұр, и мен еще мына жаққа баночкаға су қоямын суытып, олар дайын тұр анау ертеңге. И пока тамақ піскенше мен мына жаққа блокноттарымды алып келдім, қазір ертеңге план жазамын. Вроде бы было освещение нормально сияқты. И шынымен де мен көп влог түсірмегеннен сөйлегенім қиын болып отқан сияқты. Яғни сөз саптауым кішкене, көңіл бөлмеңіздер, түсінесіздер деп ойлаймын. Енді екі айыма үзіліс болды, неге екенін потом, наверное, влогтың аяғына қарай айтып беремін. Өйткені просто бұл жалобаты ету, ақталу емес, просто менің қазіргі душамда болып жатқан, миымда болып жатқан нәрсе. Вот. И қазір ойлап қалмаңыздар, типа мен всегда осындай күнде апта сайын осындай типа пысық боламын, типа бір күнде жұмыстан кейін осындай жұмыстар істеймін деп. Жоқ, мен өте редко ондаймын. И плюс бүгін 28 күні, яғни уже 12-сі, бүгін қыстың соңғы күні болған соң уже көктем келатыр деген соң кішкене тазарып, көктемге сондай прям таза болып кіргім келдім. Сол үшін кеше разбор гардероба істедім, үйді жинастырдым, стирка істедім, кухняны жаңарттым, жаңағыдай ыдыс заттарым болсын. И соңғы менде еще мен еще мына жаққа жазып қойған план, типа мартқа дейін жасау керек нәрселер. Бұл жерде мен видео түсіріп салғым келді и инстаграмға пост салғым келді, өйткені наверное қыс бойы мен бірде бір пост салған жоқпын, сол үшін осындай қыстан естелік ретінде пост салғым келді. Вот почти барлығын жасадым. И кстати, қазір білмеймін, осы өткен айға қысқа итоги жасай аламын ба, бірақ та инстаграм жазушыларым алдында айтқанымдай білетіндей мен шүкір жақсы бастадым деп айтсам болады жылды. Яғни ол мен қайтадан өзімді қолға ала бастадым. Алдындағы бір влогтарда білесіздер, өз-өзіме уәде берген болатынмын, енді осы жылды өзіме арнағым келеді, өзімді денеме, ойыма, жалпы өзіме, өзімді тануға. Соны жайлап бастадым десем болады. Мен қаңтар айында только глобальный цельден соны ғана қойған болатынмын. Яғни тренировканы бастау, тренировкаға кіру, басқа там неше түрлі нәрселерді қойған жоқпын. Просто мен тренировкаға өзімнің күнделікті күніме тренировканы кіргізгім келді. И солай мен тренировкаларды бастадым. Бірінші мен шатасып кеттім да боевые искусствоға қатысып кеттім, одан кейін бассейнға қатыстым и фитнес. Қазір боевые искусствода шығып кеттім. Ал бассейн менен кәдімгі обычный фитнеске барып жүрмін. Негізінде ертең тренировкаға барам ба деп едім сіздерге түсіргім келген, бірақ та өкінішке орай ертең наверное тренировка бармайтын шығармын, әлі нақты білмеймін. Бірақ та тренировкасы бар күнім жайлы басқа бөлек влог түсіргім келеді, өйткені ол күн менде мүлдем бөлек. Мысалы мен сіздер менің обычный жұмысқа келген күндерімді көріп үйреніп қалғансыздар, бірақ ондай күндері менде просто барлығы өте тез сумбурно болып кетеді. Сол үшін бір күні наверное түсіремін, осы аптада барған кездерімнің бірі. Соныменен менде кажется қазір айтамын қаңтар айда қанша тренировка болғанын. Қаңтар айында менде 4 бассейн, 4 боевые искусствоға барған екенмін. Яғни бір жарым апта барыппын, 2 апта емес боевые искусствоға. Жалпы сіздерге осындай айтқан планирование, итоги жасаған қызық па айтыңыздар. Мысалы басқа блогерлардың такой вот быстро бір нәрселерін, неше түрлі нәрселерін, путешествияларын көргеннен көрі осындай отырып сөйлесіп өзінің пландарын, не істегендерін, не істейді, қалай істейтінін айтқандарын тыңдаған маған өте ұнайды, білмеймін. И маған ұнайтын болғанда мен сол нәрсені өзім де түсіргім келеді, өзім де сол нәрсені айтқым келеді. Сол үшін жазып отырыңыздар, мен барлығын оқимын. Қасымда менде всегда су бар, ұйықтайтын алдында көп су ішуге болмайды. Естеріңізде болсын. Так, негізінде ертең наверное итоги жасайтын шығармын, өйткені әлі бір күн бар. Бір күнде көп нәрсе өзгеруі мүмкін. И мен әлі мартқа наурыз айына әлі план до конца жазып біткен жоқпын, өкінішке орай. Так, мен уже спальняға келе жатырмын, тамағым почти пісіп қалды.
өзімен бірге зарядкамды алып келдім. И мынау мен төсегімді көрген сайын күнде вот прям күнде көргенде ұйықтағанда прям шүкіршілік етемін, рахмет айтамын Құдайға осындай маған төсегі бар үйді бергеніне. Мен прям күнде ғашық боламын. Мен всегда мен бірінші влогымда осы үйге келген айтқан болатынмын, осындай төсек болу менің арманым болатын. Үлкен төсек өзімдікі ғана болу менің шынымен де арманым болатын. Соның орындалғанына мен күнде шүкіршілік етемін. Осындай күшті нотада қайырлы түн, ертең кездескенше. Бізде келесі күн мен қайтадан сол киіммен жүрмін. Кеше таңғы сағат 4 ұйықтағанмын. Киім таңдауға жылай да болған жоқ. Ертеңгісінен и дала қараздар қандай керемет, прям көктем бізде. Мен вот уже күздік куркамен алдындар ашық. Дала жып жылы и қараздар қандай жап жарық. Мен просто білмеймін, вот шоке болып тұрмын. Армандаған вафлиімді алдым, таптым. Қазір көрсетемін қандай вафлиді. Мен сіздерге бағана айтқанымды, и тамаққа тойып алып енді қазір көздерім жұмылып ұйқым келіп отыр. Қанша 3,5 сағат қана ұйықтадым. Соныменен бүгін ерте жату керек қазір, бұйырса. Кстати, жаңа жылдан кейін маған Таразға Астанадан Зарина деген мен подругам қонаққа келген болатын. Сіздер оны өте жақсы танисыздар. Менің бұрынғы влогтарымда мен негізінен сол кезде де влог түсіріп жүрген болатынмын, бірақ та ол влогтардың барлығы шықпайтын болып қалғаннан кейін, бірақ сол күндерді түсірген влогым бар, сол үшін соны үзінділерін көріп алыңыздар қысқаша. Всем привет, достар! Бізде қазір келесі күн, и бізге үйге Зайка келді қонаққа Астанадан, и сразу оған қолына пышақ, доска беріп өзіңе өзің салат жаса дедім. Жұмсап жатыр. Болды, бір 5 минут қонақ болған жетеді. И на жақта, короче, вот пельмени жасаватырық. На жақта и типа фруктовая нарезка. Бычит, конечно. Вот. Анпакинг ботаның диваны. Заринаға өзіне төсек салдыртып жатырмын. Вот даже мен просьба выбери, қандай хочешь. Все, все, все. Вау, қандай. Олай ма? Не күлмес. От счастья? Сөзің жоқ па? Без комментариев? Лучше, простенько. Просто в моей жизни. Дельфинчики. Есть еще розовые, кажется. Вау! Какой-то буктисный бярин шарган. Вау, это Патрик! Хочешь с ним спать? Да! Давай тогда. Алавой. Устала, мол. Все, не стиматься, но снял, был джапсай. Нан, Кумашым, нана, этот неге көрпеге, андағыны просын. Сетте 22 іштегі қыз дейді. Пока что 22. Бір айдан кейін. Эй, сен үлкен ұртасын ба, кіші ұртасын ба? Конечно. Что? Онда да кішкен тарт тағы да. Жоқ, сет. Кішкен, я сөйтіп басып өткені. Андай не ғой, көп қолданбағанға. Так, мен уже бетімді жуып шықтым. Қазір уходтарымды жасайын деп жатырмын. И аздап загрузка мозга болып жатыр. Ұйқы жетіспегеннен. И қазір, может, менің бұрынғы көрермендерім ойлауы мүмкін, тип, ботасаға не болды? Бұрында ұйықтамай жүре беретінсің ғой деп айтуы мүмкін. Біріншіден мен ұйықтамай жүретім, яғни бір-екі күн ұйықтамай сабаққа барып экзаменім тапсырып келіп, бір күн полностью ұйықтайтын да. Мен қазір алдында 3 сағат ұйықтадым, кеше 3 сағат ұйықтадым. И күнде сен жұмыста миымен жұмыс істейсің, яғни физически жүгіріп жүрмейсің да, бодыр болып отыратындай. А сен именно отыра бересің да, и ұйқы тарта береді. И қазір сол миым загрузкасы болмай жатыр, уже ұйқысы келіп. Қалай сағаттың уже 12:30 болып кеткенін байқамай қалдым, если честно. И екіншіден, мен бұрынғыдай 18, 16, 17 жастағы бота емеспін. Маған целый 20. Мен телефонымды шашаған сияқты, что-то видео сөйлеп отырсам өшіп қалыпты.
Конечно, организм шаршайды, и мен қазір вообще энергетик ішпеймін, уже бір жылдай болып қаншар, өйткені ол өте өте зиян. Бұрында мен алып алып ішіп, одан кейін кофемен араластырып, короче, соның арқасында жүрегім мен менің нервный системаларым пока-пока деді. Сол үшін сіздерге вообще айтпаймын, мен ешқашан оны ондай ұйықтамауды, түніменен энергетик ішуді үгіттеген емеспін, да. Маған нормально болған соң мен істей беретінмін. Бірақ та енді мені көретін көрермендерім, мынау блогер сөйтіп жатыр, значит, маған да болады деген сияқты сезініп қалуы мүмкін. Өйткені мен кейбір блогерлерден, кейбір адамдардың дизи ішіп жатқанын көргенде мен өзім де ішкім келіп кетеді. Но мен білемін, одан кейін маған қалай ауыр болатынын, мен жүрегіме ауыр болатынын, сол үшін мен ішпеймін. Қайтадан әңгіме айта беретін бота қыздарыңыз оралған сияқты, вообще басқа нәрсені айтамын деп вообще басқа нәрсе айтып кеттім. Жалпы блогты көргендеріңізге рахмет деп айтқым келген. Сағынып қалдыңыздар, жалпы мені сағынасыздар, іздейсіздер деген ойдамын. Енді маған дайректке келетін сообщенияларға сенетін болсақ, ол шыныменен солай. Или мен сондайларды оқыған кезінде, бірақ оқушы танымайтын біреуден хат деген сияқты емес, от реально жылулықты сезінесің, да. Мен өте жақсы оқып қаламын, сол үшін шынымен де сондай адамдардың арқасында мен қайта қайта осы жаққа орала бергім келеді. Сіз прям жетіспей тұрады маған да блог осылай сөйлеген олаққа. Сол үшін сіздерде де сондай нәрсе бар деп ойлаймын. И бағана косметиканы көрсетіп отқанда кішкене дұрыс емес сөйлеп қалғанымды сездім. Қайталап айтамын, кішкене заторможенный болып тұрмын бүгін. Так, уходым почти бітті. Қазір бальзам для губ жағам и все. А еще мен ертең тренировкаға баратын болдым, кстати, соның заттарын дайындаймын. И ертең, если что, влог түсіріп бастасам, тренировкаларын көрсетемін. Ертең, кстати, мен бассейнға баратын болып шештім. Сол үшін ертең бассейнға барамын. Ал осы менімен бірге осы влогты до конца, осы жағына дейін көрсеңіздер, мен сіздерді ерекше ерекше жақсы көремін басқалардан гөрі. Сол үшін рахмет менің бірге бар болғандарыңызға. Мені көргендеріңізге алғыс айтамын. Ертең 1 наурыз алғыс айту күні, сіздерді алдын ала құттықтап қояйыншы, алғыс айтып жатырмын менің өмірімде бар болғандарыңызға. Келесі менің влогтарымда, видеоларда кездескенше, пока всем.